Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Мен Шапов жалпы орта білім беретін мектебінің қазақ тілі пәні мұғалімі Гиляжова Гүлмира жасталап қызымын. Оқушылар, сендер қазір уақыт бөлімін өтіп жатсыздар. Олай болса, мына тақтадағы сағаттарға қарап, сағаттың неше болғанын айтып жіберіңіздерші. Бірінші сурет сағат неше болды? Иә, сағат 7 болды. Екінші сурет сағат неше болды? Дұрыс айтасың, сағат 4 болды. Үшінші сурет сағат неше болды? Өте жақсы, сағат 6 болды. Ал төртінші сурет сағат неше болды? Керемет, сағат 10 болды. Жарайсыңдар балалар, барлығыңызды қайталады деп ойлаймын. Енді маған мына сұраққа жауап беріңіздерші. Сендер таңертең нешеде тұрасыңдар? Жарайсыңдар, сендер ерте тұрады екенсіңдер. Балалар, бұл сұрақты қойған себебім біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сағат 7-де тұрамын. Балалар, бүгінгі сабақта сендер сағат 7-де тұрамын тақырыбы бойынша мәліметті нақтылап айтуды, уақыт туралы сұрақ қойып, оған жауап беруді үйренетін боласыңдар. Алдымен жаңа сабақты бастамас бұрын, бүгінгі сабақтың жаңа сөздерімен таныс болайық. Ол үшін сіздер сөздер банкісіне назар аударыңыздар. Және менімен бірге қайталап отырыңыздар. Бірінші сөз – таңертең. Қане қайталай қойшы – таңертең. Утром. Екінші сөз – жарым. Қайталай қойшы – жарым. Половина. Үшінші сөз – жуыну. Қайталашы – жуыну. Умываться. Соңғы сөз – жаттығу жасаймын. Қайталай жүрші – жаттығу жасаймын. Керемет, делаю зарядку. Балалар, менімен бірге жаңа сөзді қайталап шықтыңыздар ғой. Жарайсыңыздар. Балалар, енді мына тапсырмаға назар аударыңыздаршы. Бұл тапсырмада суреттер мен сөйлемдердің орындары ауысқан. Қане, кім дұрыс сәйкестендіре алады екен? Өте жақсы, сендер бұл тапсырманы дұрыс орындады деген ойдамын. Ал енді тексеріп жіберейік. Бірінші суретке сәйкес сөйлем. Таңертең 7-де тұрамын. Жаңа сөзді қайталап өтеміз. Таңертең утром. Екінші суретке сәйкес сөйлем. Сағат 7-ден 10 минут кеткенде жаттығу жасаймын. Жаттығу жасаймын. Делаю зарядку. Үшінші суретке сәйкес сөйлем. Сағат 7-ден 20 минут кеткенде жуынамын. Жуыну. Умываться. Төртінші суретке сәйкес сөйлем. Сағат 7:30-да тамақ жеймін. Жарым. Половина. Жарайсыңдар балалар, бұл тапсырманы да ойдағыдай орындады деген ойдамын. Ал енді балалар, грамматика бөлімі бойынша жіктік жалғауын қайталап жіберейік. Балалар, сендер білесіңдер, жіктік жалғауы жекеше және көпше түрде үш жақта жіктеледі. Солай ма? Ендеше, қазір менімен бірге
жетіде тұрамын сөзін жекеше және көпше түрде жіктеп шығайық. Қайтала отырыңыздар. Бірінші жақ, мен жетіде тұрамын. Екінші жақ, сен жетіде тұрасың. Сыпайы түрде, сіз жетіде тұрасыз. Үшінші жақ, ол жетіде тұрады. Тамаша, енді көпше түрде жіктеп шығайық. Бірінші жақ, біз жетіде тұрамыз. Екінші жақ, сендер жетіде тұрасыңдар. Сыпайы түрде, сіздер жетіде тұрасыздар. Үшінші жақ, олар жетіде тұрады. Тамаша балалар, ендігі кезекте сіздерге мынадай тапсырма, жаттығу жасайын сөзін жекеше және көпше түрде жіктеп шығыңыздар. Төмендегі қосымшаларды мұқият жалғай қойыңыздар. Балалар, егер де сөздерді жіктеп болған болсаңыздар, онда өздеріңізді тексеріп жіберіңіздер. Қане қарапша, жекеше түрде, бірінші жақ, мен жаттығу жасаймын. Екінші жақ, сен жаттығу жасайсың. Сыпайы түрде, сіз жаттығу жасайсыз. Үшінші жақ, ол жаттығу жасайды. Көпше түрде, бірінші жақ, біз жаттығу жасаймыз. Екінші жақ, сендер жаттығу жасайсыңдар. Сыпайы түрде, сіздер жаттығу жасайсыздар. Үшінші жақ, олар жаттығу жасайды. Ғажап, балалар, бұл тапсырманы да жақсы орындады деген ойдамын. Ал енді балалар, бүгінгі сабақты қорытындылау мақсатында мына нысанаға зер салыңыздар. Өздеріңізді осы нысананың қай жерінде тұрмыз деп ойлайсыздар. Оны білу үшін бүгінгі сабақты ой елегінен өткізейік. Балалар, сендер менімен бірге өткен тақырыпты қайталадыңыздар ма? Жарайсыңдар. Ал сендер жаңа сөздерді естеріңізде сақтап алдыңыздар ма? Тамаша. Ал бүгінгі тапсырмаларға белсенді түрде қатыстыңыздар ма? Өте жақсы. Олай болса балалар, сіздерге бүгінгі сабақ қызықты әрі оңай болды деген ойдамын. Және сіздерді нысананың дәл ортасында деп ойлаймын. Сабақ аяқталды балалар. Сау болыңыздар.